Абай Құнанбайұлы. Мен жазбаймын өлеңді ермек үшін. Мен жазбаймын өлеңді ермек үшін, жоқ барды ертегіні термек үшін. Көкірегі сезімді, тіл орамды, жаздым үлгі жастарға бермек үшін. Бұл сөзді тасыр ұқпас, талапты ұғар, көңілінің көзі ашық сергек үшін. Түзу кел, қисық қыңыр қырын келмей, сыртын танып іс бітпес сырын көрмей, шу дегенде құлағың тосаңсиды, өскен соң мұндай сөзді бұрын көрмей. Таң қаламын алдыңғы айтқанды ұқпай, және айта бер дейді жұрт тыным бермей. Сөз айттым, әсіре, әлі айдаһарсыз, мұнда жоқ алтын иек сары ала қыз. Кәрілікті жамандап өлім тілеп, болсын деген жерім жоқ жігіт арсыз. Әсіре, қызыл емес деп жиренбеңіз, түбі терең сөзі артық бір байқарсыз. Батырдан барымташы туар даңғой, қысшыл да, қызықшыл да әуре жан ғой. Арсыз, малсыз, ақылсыз, шаруасыз, ел өрмелі маскүнем байқалған ғой. Бес-алты мисыз бәңгі көрсе мәз боп, қинамай қызыл тілді кел тілді ал қой. Өлеңі бар өнерлі інім сізге, жалынам, мұндай сөз айтпа бізге, өзге түгіл өзіңе пайдасы жоқ, есіл өнер қор болып кетер түзге. Сән қой, даң қой, ойнашы, керім кербез, қанша қызық болады өзіңізге.